Мен Алдабергенова Замира Арғынғазықызы, Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданы Шоғы Мұңалұлы атындағы нөмірі 5 орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімімін. Мен кім? Қарапайым мұғалім. Таң атып күн батқанша мектепте өтер күн айым. Мектеппен бірге соғады жүрек, уақыт деген не деген жүрдек. Бұрылып артқа қараймын. Не бітірдім, жеттім бе? Түн қатып мүлгіп отырсам дағы өзімнен есеп сұраймын. Қуанып шықса сабағымнан, өз-өзіме риза болам. Бәйгеге салған тайларым озып, жүлделі болса нұрланам. Ата-ана жылы сөз арнаса, семіріп көңіл марқаям. Боламын деген баланы танып, белін бусам шаттанам. Қисық қыңыр тентектердің, жалқау ынжық еркелердің тілін тауып баурасам, көңіл толып сол бір күні алаңсыз бір демалам. Коучинг деген сабақ та бар, әріптестер сынай қарар, пікір талас ой таразы, жас кәріні белсендірер, балаша шулап қатысқанын өздері де сезбей қалар. Қанша айтқанмен тренермін, бұл да менің бір өнерім. Жас маманның жүрегіне от беремін, қолынан келсе астына ат беремін. Сен бәрінен мықтысың деп мақтау айтып, өз-өзіне сендіретін тәлімгермін. Міне артқа бұрылғанда өзіме берген есебім.